1 тамыз күні қаржы полициясы агенттігінің қызметкерлері аса ірі көлемде пара алды деген күдікпен Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының президенті Ғабдулатиф Мырзақұлов ұстады. Оған жалпы құны 15 миллиард теңгеден асатын ғарыш техникасының арнайы конструкторлық технологиялық бюросын құрастыру сынау кешені құрылысының жұмыстарын жүргізуге байланысты өткен конкурста құлагер құрылыс компаниясының мүдделеріне әрекет етіп, сол үшін аталған кәсіпорынның басқарма төрағасы Түкен Егенбаевтан сенімді адамы Асылбеков арқылы 272 ақш доллары және 75 миллион 300 мың теңге көлемінде пара алды деген айып тағылып отыр. Құлагер құрылыс компаниясының басқарма төрағасы Егенбаев және Сұңқар күзет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Асылбеков те ұсталды. Егенбаев асары көлемде пара берді деп, ал Асылбеков пара алуға көмектесті деп айыпталуда. 3 тамызда Мырзақұлов пен Асылбеков сот санкциясымен қамауға, Егенбаев үй қамауына алынды.